Есектің жүгі жеңілдеген сайын жатаған келеді. Осы рас сөз. Жігіттің жауапкершілігі жоғалған заман. Біз қазір ұлды алақанға саламыз, аялаймыз. Ол қателік істесе де маңдайынан сипаймыз, аузына тамақты өзіміз саламыз. Қыз жат жұрттық дегенде тұп-тура түсінетін сонша оны кеудеден итеріп шеттететіндер бар. Кетесіңде қаласың ғой ертеңде бетіне басатындар да бар. Сөйткен қыз не істейді? Өз күнін өзі көреді, тырбанат, талпынат, қолдау дегенді күтпейді, өзіне сенеді, өмір көреді, қайралады, жігерленеді. Ал өз басын өзі алып жүре алмайтын, үйден аттап шықпаған, шықса да шешесінің етегіне жабысып жүретін жігіттер үйленген жарын да шешесіне айналдырып алады. Содан не болады? Әйелі бала шағасын шұбыртып әркімге алақан жайып жүреді, немесе сол өзінің өмірін тәрк етіп тырнақша ішінде еркекке айналады. Айналамызда мұндай мысалдар көп. Бәрі де сол үйдегі қарапайым еңбектен жұмысқа салып өсіргеннен басталады. Кез келген істі үйіріп әкететін іскер жігіт те жастайынан жұмыстың көзін тапқан ұлдан шықпай ма? Жоқ демеймін, бар. Бірақ көбіміз ұлдың басынан жауапкершілігін алып қойғанбыз, жүгін жеңілдетіп тастағанбыз. Дәл осы жұмысы жоқтық аздырып тұр. Тегіңді сақтайым десең, ұлыңды тәрбиеле. Ұлтыңды сақтайым десең, қызыңды тәрбиеле деген сөз бар қазақта. Ұлт ұлт деп жүріп, тегімізден айырылып қалмайық. Тексіз ұлттың түкке керегі жоқ.